хабарымыздың соңында тағы бір ақпар қарағанды облысында таза қазақстан акция саясында оқушыларға қоқысты дұрыс сұрыптаудың маңызы түсіндірілді 33 мектеп шараға атсалысып оқушылар үш жарым келі макулатурамен бес келі пластикалық бөтелке жинаған оның бәрі қоқысты қайта өңдеу зауытына тапсырылып ақшасы қайырымдылық қорына жұмсалды одан бөлек экологиялық мәдениетті қалыптастыру мақсатында арнайы сабақтар өткізілді экологияға қарасаң жаңағыдай қай жерге қарайсың көл жерде қоқыс жатады балалар жинаған ол мен ойлаймын маңызды болып тұр қазіргі уақытта біз қаланың ішінде сеткалар орнатқанбыз арнайлы ол сетканың ішінде үстінде кәдімгідей жазылып тұр осы жерге пластик салу керек картон салу керек бала келген кезде жаңағыдай суретке қарап өзі не қалайды соны сала алады